Тоғысқан, секілді туысқан, таптаза алтын біздің көршілер. Антошка, Антошка, пайдам каппат картошка, қалдарың қалай амдан, Мен қалым жақсыдан сәл жоғары бәке. Өзің қалайсың? Жақсы, жақсы. Кешке мағызды шаруаны ұмытқан жоқсыңдар ма? Ай-ай-ай, кеше жаңалықтардан айтқан. Әрине оны қалай ұмытамын. Антон, мүмкін бәріміз жиналып, бір отбасындай біздің үйде көрерміз, а? Рахмет, рахмет, бәке. Мен қатирашпен бірге көре берейін. Осы сен қатирашында бір секундқа тастамайсың, а? Жарайды, бопты. Үй басқарушы болғаны кейін ескерте салайын дегенім ғой саған. Рахмет, рахмет, бәке. Антошка, Антошка бітті, енді кімдер бар еді, көршілерден Антошка, Антошка. Мақсат, қызмет бітті. Мақсат. Қатираш, сырнен дайын ба? Сырнем дайын, бірақ түріне қарасам, футбол емес, сериал көргі арналған сияқты. Көп сөздік қой. Тамағын футбол көру үшін арналған болсын. Эх, еркектер, бәрің бірдейсіздер. Осы футболдан не пайда? Қатираш, мені екі нәрсе қызықтырады. Ол көкпір мен футбол. Қазір футбол басталады. Сондықтан соны көрем. Ал мәселен, сериалдардан адамның неше түрлі шытырманға толы тағдырын көріп, бірге өмір сүресің. Қойшы, Қатираш. Ана қалымқа секілді күнде жылап, басын ауырып жүргенше, футболды бірақ күн көріп, ләззат ал. Антош, мен бәрібір де алған бетімнен қайтпаймын. Қырсыққанда сірнені сериал көруге арналғандай қылып жасаймын. Қатираш. Ай, Қатираш. Той мынаны, а? Ох, өнерпазыптар. Өнерпазыптар. Ой, мақұл. Бұл, бұл, қолығы. Қазабап келет. Болт, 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 қойш. Болт, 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 болт. Қазабап келет қазы. Кетем алып. Мууу. Мууу. Мяу. Мяу. Ендігі кезек біздің ғылымыптарда. Ерлан, Ерлан. Қойшы осыларды. Мінекей, үй басқарушысы болсаң, бәрін өзің ұйымдастырасың. Шайшек. Жүгірмек, болды бар, бар кет. Апа, маған қарағанда Ануар ағаның әндері жақсы ма деп қалдым. Ануар демекші, ол ән айтып жүріп бүгінгі маңызды оқиғаны ұмытпаса болайды, хабарласып қой керек. Джеми, Джеми. Қоясың ма, қоймайсың ма? Бар, сабағыңа дайындал. Бұл қарашы бұны, қоймайды ғой. Қойыңызша, талай ұмдайын. Осы кезі талай уақыт күткенінді білесі қой. Ерине, айтырамыны зинжеттік қой. Жақсы, сау болыңыз. Жаным, қаламға шенге қой. Бүгінгі күнді ұмытпа, болмаса кешке келіңдер. Бірге көреміз дейді. Айя, маған да Бердібек аға таңырден хабарласты. Ал мен? Өзіміз бөлек отырып көреміз дедім. Не жаным, дұрыс істедің. Я-я, мен де бүгін бір түрлі қобалжып тұрмын. Тіптен кешкі алтыға дейін шыдай алмайтын сияқтымын. Я,
Ой, түн мен түсіме кіріп шықты. Әйтеуір бақытты болып кетсе екен. Байқыстар. Қаламқас. Иә. Сол ғой енді бәрімізде. Қаламқас. Қазір мен звондаймын. Не болып қалды? Кеш сағат 6-та футбол басталады. Тікелей эфир. Басталса басталсын. Оған мен қарсылығым жоқ. Қалай қарсылығым жоқ? Менің жүрегімнің әлсіз екенін сен білмейсің ба? Бердібек, дәл бүгін сенің бос әңгімеңді тыңдайтын ниетім жоқ. Тез-тез айт. Тез-тез айтам. Ана ан жоғыңды уайымдай бермей. Құдай қосқан қосағыңды мына мені саған қарап жүрген. Не ойламайсың, а? Не болып қалды? Сен күнде қасымдасың. Қарның тоқ, тамағың алдында, киімің бар. Ал Анжо болса, қатты қиналып жатыр. Ал мен көмектесе алмаймын оған. О, экранның ар жағында. Ой, үй басқарушы болғанды қайтейін. Отбасын басқарамай жүрмін. Құдайым ай, не байынан, не баласынан бір қызық көрген жоқ. Менің Анжоым. Пүй! Бір күні мен жыннан атшарым осы. Бақтым бүгін. Осыңды дамын үшін жетті қойдыр. Иә. Yeah. Бүгін финал серия. Саналы уақыттар қалған сайын жүрегім лүпілдейтін сияқты. Жаным ау, бәрі де жақсы болады. Мен де осы күнді, осы минутты, осы секундты ұзақ күттім ғой. Жаным, былай келсекші, көріп отырғанда мен қолымды жетті қатты қысып отыршы. Иә. Жалам. Есім танып қалуым мүмкін ғой. Жаным ау, бәрі де жақсы болады, қобалжыма. Бірақ оқыс жағдайлар болған кезде көзіңді жұмып ал. Иә, сонда бәрі керемет болады. Әй, бүгін де финалды серияны да жақсы өткерерміз. Мынауың не? Ой, жүрегім ауырмасын. Егер көңілім босап, енді жылап жатқан жағдайда, бетім жүртесің. Ал егер енді оқыс жағдайлар болып есімнен танып қалсам, онда мынаны аласың да, суды бетіме бүркейсің. Ай, жаным ай, жүрегің сондай нәзік. Футболға бола сонша қайғырғаның не? Қайдағы футбол? Мен саған Анжудың тағдыры туралы айтып отырмын. Ей, сен сонда бағанадан бері сериалға бола дайындалып жүрсің бе? Жоқ. Мен бүгін футбол көрем. Жаным, мен мұнда көп уақыт. Ануар, осы уақытқа дейін сен қалауыңды жасап келдім. Дұрыс па? Енді өзіңді әйел сезініп, тым болмаса бүгін маған футбол көруге мүмкіндік бер. Жоқ. Ана Анжу бар ғой, Рәжға кеуге шықпаса, мен мұрнымды кесіп берейін. Немене? Тапася дейсі ма? Ой, сол оңбаған тапася бар ғой. Егер мен оны көрсем, бетіне сал-сал жүр, шашына жоп, қолына беретінем. Қаламқас, осы едің отағасы ретінде тәртіп орнатпасам болмайды. Ана Анжуың мен Девендранның бір өліп бірі қалсын. Бірақ бүгін телевизордан футбол көреміз. Зулям, о мені арыз бар кен. Мен өзім хабарласам. Бердібек, сен жаңа не дедің? Жай, анау Анжум мен Девендрандың бақытты болсын деп тілек айтайын дегенім ғой. Тілегің ерекше естілді ғой бүгін. Айрош, телевизор не үшін қостың? Жүй үшін, телевизорды не үшін қосады, көру үшін. Айрош, сен әкеңмен қалай-қалай сөйлесесің, а? Ол біз үйдің отағасы. Ал енді жауап бер, телевизорды неге қостың? Апа! Сендерге бүгін не болған өзі? Өй, сен неғып апаң айғайлайсың не, а? Апаң деген біздің үйдің отанасы. Мен отағасы. Қазір отанасы мен отағасы қосылып, екеуі телевизордан футбол көреді.
Бердібек? Сен әдемі сөйледің. Сөзің керемет шықты. Бірақ футбол деген сөзіңді сериалға ауыстырайық. Ауыстырмасақ? Ауыстырмыз. Апа, әке! Сабақтан бес алсам, теледидарды көруге рұқсат бердіңіздер ғой. Қатираш, сырнен дайын болды ма? Қатираш! Антон, егер сен маған сыйластық танытып, менің пікірімді құрмет тұтқанда, сериалымды көруге мүмкіндік берер едің. Сен менің алғаш рет жүрегіме қаяу салдың. Жүрегім ауырып, ренжігенің соншалық тіпті саған дауыстап сөйлегім келмейді. Сондықтан мен енді сенімен тек хат арқылы сөйлесемін. Қатираш! Мұның не? Мен сенімен сөйлеспесем, қалай өмір сүремін? Қатош! Мұны футбол көрмес бұрын ойлану керек еді. Енді бәрі де кеш. Жаным, енді ренжімеші мағана. Сенің сүйікті сериалыңды қайталаудан көреміз. Мен қайталаудан көре алмай. Қошақаным, футбол тікелей эфирден өтеді. Оның қайталауы болмайды. Жаным, күнім. Егер сен менің айтқанымды орындасаң... Жаным, сенің не айтқанды түсінсем бермас. Маған Анжудың тағдыры маңызды. Оған бейжей қарап отыра алмай. Ануар, сонда сен қайдағы кино кейіпкерлеріне бола менің көңілімді түсірмекпісің? Махвал, махвал, махвал. Қайрошым менің. Аке, не болды? Қайрош, сен үлкен жігіт болдың. Сондықтан сен менімен бірге футбол көруің керек. Аке, сіз өзіңіз айтыңыз ғой. Мен әлі кішкентаймын, маған футбол көруге болмайды. Одан кейін қанша уақыт өтті? Бір апта ғана болды ғой, иә? Бір аптада енді көп өзгерістер болады ғой. Сонда да менімен сен футбол көруің керек. Қайрош, балам, егер де сен маған теледидар көруге рұқсат берсең, мен саған қалаған дискіңді алып беремін. Қаламқас, сөйтіп баланы бұзба. Баланы бастан тәрбиелеу керек. Әйтпесе артық ашы болады. Мен жай ғана оның заттары бар ма жоқ па түгендейін деген. Мен не, түгендей алмайын ба? Енді алып беремін керек жараған. Әке, мен жаңадан шыққан жостикті сатып алғым келеді. Жаңадан шыққан жостикімді түр-түрім менің вагон-вагонмен алып беремін. Так, онда мен ауксон жасаймын. Кім ұтса, сол қалған нәрсені көреді. Катя, сыр не жейміз ба өзі? Футбол басылатын уақыт келді ғой. Қатираш! Сыр не тоңазытқыштың ішінде тұр. Қымыз таусылып қалған. Ал десертке қазір май тары жасап жатырмын. Оны стрелкамен хат берген кезде бақыт бойынша табарсың.
ас болсын. Қатираш, енді бір сирал үшін ұрыспайықты? Не болды саған? Қатираш дей. Мен бір сезімге келдім. Екеміз келісім шартқа отырып алсақ. Шайш. Иә, болғанда келісім шарт. Екеміз теледидар көреміз. 15 минут мен сериал көрейін, сен 15 минут 30 секунд футбол көруге болады. Келісіп пе? Жан, сен есіңнен адасқан дейін десең, шындыққа сәйкес болып кетеді. Ал мына айтып отырғаның ақылға сыймайтын шарт. Жан, мен де сюжеттік линиясын көріп алсам болды ғой енді. Арғыры өзім бойынша топшылайым. Мен бәрі бір Анжудың ауыр тағдырын көр алмайым. Ануар, ал мен сен сияқты футболды ойыннан құрастыра алмайым. Ол тікелей эфирден көрсетілетін шынайы ойын. Неге түсінбейсің, ә? Қатираш, мен саған бір сағаттан кейін оят деп айттым ғой. Антош, оян деймін. Антош, тұр. Антош, оян сайшы. Қатираш жазып. Ай, Қатираш, ай. Ануар, сен спортқа бет бұрайын деп жатсың ба? Мақпал, сен мен мүлдем түсінбейді екенсің. Сериалды көре алмаған ма? Ішім кейіп жан дүнием өртеніп бара жатыр. Ой-ой, саған онда жиі-жиі сериал көрсетпеу керек екен ғой. Қатираш, тұр қойшы енді. Сен мен сөйлескім келеді. Айтқанда, бүгін футболда сен жерлестерің ойнайды екен. Соған бірге жанкүйер болмаймыз ба? Катя, Катя, қатирашым сол. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн тұрса да, дүниеде сыра сендей маған жар жоқ. Ай, Анташ, саған бір өкпелейін десем де ұзаққа бармаймын. Бірақ мен бәрібір де Девендра мен Анжуды көрмесем, көңілім орнына түспейді. Ай, қырсығым-ай! Ал, аукционды жалғастырамыз. Велосипед 1, велосипед 2... Дүйсенбі күні сабаққа бармау. Охо, бұл бұдан да жақсы. Сабаққа бармау 1, сабаққа бармау 2... Әке апа, бүгін жұлдыш мені кескаға сериал көруге шақырды. Борсын болады ма? Онда не сериал көруге болады ма? Қайрош, дүйсенбі күнгінің сабағы дайында. Жолдаш пен сериал көруге бармайсың. Онда серікпен бірге футбол көруге барайыншы. Үйде әбден серіктім. Серікпен сөйлесуші болма. Білесің бе ол? Сен мен неге сөйлесіп жүргені? Менің лауазымды қызметім үшін араласып жүр. Бармайсың. Бердібек, сен әкесісің. Ал мен анасым. Қызым, сен сериал көруге барасың. Тек жолдаш пен емес, менен. Әке, велосипед 3. Маған моральдық қоғамдық көрсеткенің үшін қызым епіттерге айтып, сенің сазайыңды берем балам. Әке, Асәуле, бәрі сенің кесірінен. Алло, алло, Антон, сен қай командаға жанкүйер боласың дейсің? Мына жақта ән бар, оң құлағымда тыңдап тұр, аха. Аха, аха. Сәлеметсіз бе, Бердібек аға? Сәлеметсіз. Айсәуле үйде ме? Айсәуле сериал көруге кетті. Аха. Сол да қызық болып па? Үйдегілер қайда ал бір футбол деп ішімді пыстырып жіберді. Қазір тұрашы, Ерлан футбол көріп отыр ма? Иә. Ішім пысты ма? Онда үйге кір. Қайрош ойнап жатыр. Аха. А, жоқ. Әнуар, сен ше? Сен қай командаға жанкүйер боласың?
Алло. Алло, Мақсат. Ха, қалдарың қалай? Ғалымдар үйлерінде футбол көріп жатыр екен. Бірге барайық. Ғалымдар? Олар не, кәдімгідей футбол көріп жатыр ма? Е, жаңа қыздар айтты. Мен көршілерге айттым. Дұрыс қой. Мен бірақ баламен отырмын. Ол жақта маған бала бағуға көмектесетін Ануар бола ма? Жоқ. Ол күлекөң штаб пәтеріне сериал көруге кетті. Мақпал біздің үйде болады. Мақпал? Жақсы болды. Сау болыңыз. Саған қарайтын адам табылды. Алина, Алина, мынаған қараш. Қызық емес пе? Иә, өте қызық. Қайрыш, Айсәулен қашан келетінін білмейсің бе? А, ел, Ромеосымен сериал құрып жатыр. Ромеосымен? Иә, жолдашты атып жатырмын. Алина, мынаған қарашы. Қайрыш, сен мен үшін не істей аласың осы, айтшы? Мен сен үшін бәрін істей аламын, Алина. Шын ба? Енді сериалдың бірінші бөлімі аяқталып жатыр. Жүрегім орнына түсетін болды. Айтпаңдар қыздар. Мен мақпалмен осы сериал үшін өстім ғой. Еркектердің сериалға қызыққанын мен тіптен түсінбейді екенмін. Соны айтамын. Мына жарыққа не болды? Ой, Мақсат, не болып қалды? Әкел, мен жұбатайын. Әкел, әкел, әкел. Болды, болды, жыламан. Оле, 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 оле. Ой, жанкерлер үйнап қалыппыз ғой бәріміз. Айтпа, ей, мұның футболист қой. Болды, қазір футбол басталып кетеді жүріңіз. А, жүр, жүр, кеттік, кеттік, тез, тез. Оле, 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 оле. Асыл білгі оқып. Сәлеметсіз ба? Сұлан қалай, қалай. Мұналарға не болған? Бомба түссе де естімейтін шығар. Мұналардың үйлері бункер ғой, бомбын да керек қылмайды. Айтпа. Ей, мұна жарыққа не болған? Өшіп қалған сияқты. Енді футбол қалай көреміз? Менің Ануарым деген кескен алып қойды ғой. Ол қараңғыдан қорқып, не ғой, ана қыздарға барып алып шығу керек оларды. Дұрыс айтасың. Кеттік. Қаш, Алина! Ай, тоқтамын! Жалықты не көрсетеді мен адара? Ай, мен сендерге көрсетемін әні. Мақпал! Өлеке, мына біздің үйде не ол жақсы сонып қалды? Сөнбейтін еді ғой. Қайрыш, қолым не болды? Қайрыш, жарып не көшірді? Алпыс айға, Қайрыш, әнеңіз бар? Жарып не көшірді? Ал мен не істеймін? Ешкім маған назар аудармайды. Біреу футбол, біреу сериал көріп жатыр. Ал маған кім қарайды? Сіздерде ұят жоқ. Бұл бала дұрыс айтады. Өзің қаталылар балаларына дұрыстап көңіл бөлмейді. Алпыс байға, сіздігі дұрыс. Қайраштың жарықты өшірген дұрыс болды. Біз өз қателігімізді енді түсіндік. Ай, осы сериалы құрсыншы, бәріміз де аман болайықшы. Өзекші, осы балаға бір назар аударайықшы. Дұрыс, иә. Иә, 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 и